Наурыздың 24-ті дүниежүзілік туберкулезбен күрес күні. Осыған орай бүгіннен бастап дерттің алдын алу бойынша айлық бастау алды. Яғни облыс аумағында бір қатар іс-шаралар легі өткізілмек. Әрғайсын жекелей тізіп шығайық. Келес айдың 4-ті, 11-і және 18-ші жылдызында облыстық тезиопульмонологиялық орталықта ашық есік күндері ұйымдастырылады. Тұрғындар келіп флюорографиялық тексерістен өте алады. Және мамандардан кеңес алу мүмкіндігі қарастырылған. 10-шы наурызда Рахмет сауда ойын-сауық орталығында біздің орталықтың медицина қызметкерлерінің күшіменен флешмоб өткізіледі. Сонымен бірге осы Рахмет сауда ойын-сауық орталығының аумағында жылжымалы флюорографиялық қондырғы орнатылады. Сол жерге келіп қала тұрғындары тексерілуіне болады. Ендігі кезекте туберкулез бойынша эпидемиологиялық жағдай жайында айта кетейік. Қазір 295 адам диспансерлік есепте тұр. Оның 66-сы стационарлық деңгейде емделуде. Бір науқастың жағдайы ауыр. Мамандардың берген ақпаратынша пациент дәрігер көмегіне кеш шығынген екен. Биыл балалар арасында дертті жұқтыру көрсеткіші жоғарылап отыр. То есть заболело в этом году 10 детей. Осы жылы 10 бала туберкулезге шалдықты. Оның 6-ауы жас өспірім, қалғаны сәби. Аурудан сақтанудың жалғыз жолы екпе алу екенін еске салғым келеді. Өкінішке қарай кейбір ата-аналар бұдан бас тартып жатады. Мәселен, облыста 2022 жылы туған 92 нәресте иммундау шарасынан өтпеді. Олардың туберкулезге шалдығу қаупі артуда. Туберкулезді анықтап, оны емдеу тегін жүргізіледі. Оның үстіне пациент ауруханадан шыққаннан кейін әрі қарай емін жалғастыру үшін мемлекет тарапынан әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Бірнеше аудандарда ай сайын қаржы бөлініп отырады. 405 адам социалдық көмек алында, оған 31 миллиондай теңге жұмсалды. Науқас ауруханадан шыққаннан кейін бәрі өздерінің жергілікті тұрғылықты жерлеріндегі емханаларда әрі қарай емін жалғастырады. Қазіргі уақытта 231 адам емін амбулаториялық жағдайда өткізуде. Оның 117-сі бейне бақылау арқылы емделеді. Яғни өте тиімді науқастарға, өйткені науқастар әрі қарай жұмысын істеуге болады, оқуын жалғастыруға болады. Сондықтан науқастар үшін бүкіл жағдай жасалған. Ақ халаттылар адам 2 аптадан артық жөтеліп, кеуде тұсы ауырса, бірден учаскелік дәрігерге жүгінуге кеңес береді. Алтынай Қазиқан, Қазбек Арқбаев, МТРК.